Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, қадірменді көрермен, жаңа сананың жаңа хабары эфирде. Әдеттегідей, бүгін біздің студиямыздың төрінде, жаңа студияның жаңа локациясының төрінде Руслан Ахметов жаңа тақырыппен жетіп отыр. Және ең маңызды тақырып деп айтсақ болады, мына дүнияви, мына жалған дүние дейміз ғой. Осы дүниенің ең маңызды факторына айналып кеткен ақша тақырыбы, табыс тақырыбы. Ассалаумағалейкум қазақ елі, қош келдіңіздер. Арман бауырымыздың жаңа қонысы құтты болсын. Рахмет көп. Осы жерде адамдардың санасына тиетін, түйсігіне тиетін информациялар шығып, әркімнің жүрегіне, жанына барып, ол сіздердің өмірлеріңізге кішкентай өзгеріс кіргізсін. Көп рахмет. Руслан мырза, мына сұраққа жауап беріңізші, әңгіменің әлқиссасын осыдан бастасақ. Неге біреулер көп тер төкпесе де ақшаның астында қалып жатады? Ал біреулер 24/7 жұмыс істейді, сүрініп, жылап, еңбектеп, кәдімгі қара терін төгіп еңбек етеді, бірақ олардың тиын санап жүргені сол бәз-баяғы қалпында қала береді. Бұның себебі неде? Бұл да сол біз әу баста айтқан түйсікке келіп тіреле ме? Енді бұл сұраққа жауап беру үшін бірінші біз ақша деген не деген сұраққа жауап беріп кетейік. Ақшаның тақырыбын ашайық. Ақша деген не өзі? Ол қайдан пайда болды? Ол не үшін керек? Тағы да тарихқа көз жүгіртеміз. Сіз подкаст өткізесіз. Иә. Мен адамдардың санасымен жұмыс істеймін. Қазір мен сізбен екеуміз қалай келісеміз? Сіз өзіңіздің услугаңызды маған сатуыңыз керек. Мен сізбен келісе алмаймын ақшасыз. Ақша значит құрал. Адамның арасында қарым-қатынаста жүрген құрал деп есептейік. Енді адамның егер мен енді түп санамен, кейбіреулер айтады түп сана түйсік деп, екеуі айырмашылығы жоқ. Егер адамның түйсігінде ақша туралы мәлімет тұрса, ақша қолдың кірі. Ақша ол маңызды емес. Ең бастысы көңіл. Оның барлықтары біздің түйсігімізде тұрады. Ол қазірде ата-бабадан келе жатқан ұғымдар мен бағдарламалар. Ол қазіргі заманға жұмыс істемейді. Жаңа сіз айтқандай 24 сағат жұмыс істесеңіз де, 3 жұмыс істесеңіз де, 10 жұмыс істесеңіз де, сіздің ақшаңыз өспейді. Ол бағдарлама түйсікте тұрған. Жалпы ақша кімге келеді? Қандай адамға келеді? Керемет сұрақ. Ақша кімге келеді? Сізді Алла тағала бір жаратты. Сіздің бойыңызға туғаннан бір қасиет салып берді. Сіз сонымен керексіз. Мына өмірге, әлемге, дүниеге, қоғамға, бәріне сол қасиетпен керексіз. Егер сіздің ішіңізде сол қасиет, сол қабілет ашылмаса, сізге ақша келмейді. Қараңыздар. Ваша полезность дейді ғой, сіздің керегіңіз қоғамға керексіз. Сіздің ақшаңызға тең. Сіздің құныңыз жоқ. Полезность дейді. Құндылығыңыз жоқ. Равно вашим деньгам. Түп санада, демек, сен қаншалықты адамдарға қажетсің, соншалықты сенің тауып жатқан ақшаң, қаражатың, келетін ризықтың барлығы байланысты бірімен. Ақша бар, бірақ береке жоқ кісілер бар ғой, мәселен. Ақша келеді, бірақ қалай келеді, солай кетеді. Енді қараңыз. Бұл жердегі проблема не? Бұл жерде проблема сіздің бағдарламаларыңыз іштегі. Әркім өзінің әрекетін басқарып тұрған оның түйсігі. Сіз ақша жасайтын заводсыз. Сіз ақша табатын кім? Сіз табасыз. Сіз жасайсыз оны.
Иә. Сіздің ішіңіздегі бағдарламалар жасайды. Мгм. Егер сіздің ішіңізде қарама-қайшы, ақшаға қарама-қайшы бағдарлама тұратын болса, ақша бірінші санада ұсталады. Санаға беріледі бірінші. Сонан кейін барып адам оны жұмсай бастайды. Мгм. Егер санаңызда $1 миллион болмаса, қалтаңызда $1 миллион болмайды. Оны сыйғыза білу керек. Түйсікке. Осы ақшаның соңынан қуғандар жеңіл жол іздей бастайды ғой. Қарыз алады, кредит алады. Тіпті кредитке батып кеткен де кісілер бар да. Бұл ақшаның жетіспеушілігі деп айтамыз ба, жоқ адамның ішкі энергиясының тесігі ме? Қарызға біз неге батамыз? Мгм. Жеңіл жол іздейміз. Біздің санамыз, біздің түйсігіміз ақшаны көрмейді. Соқыр ол. Сенің санаң, сенің түйсігің соқыр. Сен ақшаны көрмейсің. Менің бір байқағаным, қазір енді оралман бауырларым ренжімесін, қандас бауырларымыз қазір Қазақстанға келген. Олар неге көп ақша табады? Бұрынғы қазақтарға қарағанда, осында жергілікті қазақтарға қарағанда. Өйткені олар мүмкіншілікті көріп жүр мына жерде. Ал біздің осы жалпы Қазақстанда туып, Қазақстанда өскен азаматтар, олар мүмкіншілікті көрмей жүр. Өйткені санасы шектеуі бар ішінде. Бәрі санаға байланысты. Қазақта айтады, ойың қай жерге барса, бойың сол жерге барады. Ойыңда қанша ақша бар, қалтаңда сондай ақша болады. Біз бәріміз айтамыз, ана чиновниктер ұрлап жатыр. Чиновниктер бізге бермей жатыр. Өкімет бізге ақша бөлмей жатыр. Біз неге бермейміз? Әбден жалынып, жалбарынып, іздеу, біреуден сұрау, мынау сіздің ескі бағдарламаңыз. Ол ескі бағдарлама жалындырып қойған сізді. Біреуден бірдеңе үміттеніп күтіп жүресіз. Иә. Ақшаны адам өзі жасайды. Қолымен жасайды. Санасымен жасайды. Әрекетімен жасайды. Ал Құдай береді. Шүкір Алла деп отырсаңыз, сізге ешкім боқтай бермейді. Жаңа айттық қой, енді азаматтардың дені қарызда жүр, жоқ дегенде несиеге малынған деген секілді. Осыдан құтылудың қандай да бір құпиясы бар ма? Жалпы сіздің өзіңіздің қарызыңыз бар ма? Менде қарыз жоқ. Болды ма? Болды. Қалай құтылдыңыз? Мен өмірімде негізі қаржы жағынан қиыншылық көрмедім мен. 45 жасқа дейін. Мен 45 жастан кейін түсіндім. Ақшам болды, дүнием болды, ансам болды, бәрі болды. Бірақ бір жерде бірдеңені жіберіп алдым мен. Мен ойладым сол кезде. Мына ақша менде бітпей, мен түсінбеймін дедім. Мен ақшаның бәрін жібердім. Өзіме жібердім бәрін. Ұстадым, анда шаштым, мында шаштым, жібердім. Менің даже туған туысқандарым таң қалды. Қалай сенде ақша жоқ? Мен айттым, ақша жоқ менде қазір. Демек, сіз бір дүниені түсіну үшін қолыңыздағы ақшадан арылуыңыз қажет болды. Иә, ол менің опытым болды. Мен сол кезде бастап түсіндім. Нөлге түстіңіз Мен бе? ақша нөлге түстім. Нөл емес, минусқа түстім. Минусқа түстім мен. Мен машинемді де саттым, есігім алдындағы не бар, бәрін саттым мен. Содан кейін мен түсіндім. Мына былай келеді екен ғой. Адамның өзінің құндылығымды мен түсінбегем. Ішімде не бар екенін түсінбегем. Мен 20 жыл бухгалтер болып істеп, финансист болып істеп. Мен өзімнің Құдайдан келген қасиетім, мен қабілетім, менің осылай жұмыс істейтінін мен білмегем. Ол енді
қазіргі тауып жатқан ақшам менің адал, иә, шынайы, құдайдан келген қабілетім ол менің. Оның қарыздан шығу жолы тек қана түйсікті тазалаумен ғана өтеді. Түп санаңды тазалаған кезде сенің ішіңдегі мақсатың, сенің ішіңдегі миссияң анықталады. Сен сол кезде ғана адал жүресің. Ол анандай бизнес тренингке барып, ананы алып, мынаны алып, үйрену, ол жақсы. Бірақ ол сенікі ма? Ол сенікі емес па? Сіз жарайды бір мақсат қойдыңыз. $1 миллион табам деп. $1 миллион таптыңыз, жеттіңіз саған. Сіздің ішіңізде тыныштық бар ма? Сіз оған разысыз ба? Мен, мысалы үшін, оған разы болмадым. Мен сол жерге жеттім. Көрдім баршылықты. Бұл өмір байды да, кедейді де бөлмейді. Ақшамен сыналады бәрі. Сіз жаңа минусқа түскеннен кейін плюске қалай шықтыңыз? Менің ескі бағдарламаларымды мен түсіндім түйсігімдегі, түп санамдағы. Мен келген ақшаны неге тараттым? Мен келген ақшаны неге ұстай алмадым? Ол қайда кетті? Ол не үшін кетті? Менің ішімде тұрған бағдарламалардың бәрін мен жұмыс істедім. Мен айттым, мен өзімнің өміріммен, өзімнің ішкі жан дүниеммен жұмыс істеп жүргеніме 20 жыл болды. 20 жылдан асып кетті. Сол 20 жылдың 10 жылында мен 10 жылы баршылық болды, 10 жыл жоқшылық болды. Яғни барлық этаптан өттіңіз. Барлық этаптан өттім. Мен байды да, кедейді де түсіндім. Енді ел ішінде жүресің, қаншама азаматтармен араласасың, потенциалы өте жоғары бір жігіттер болады да. Дүние тапқыш, мал тапқыш. Бірақ соны соңында кетіп қалады. Құмарлықтың соңында кетіп қалады. Оның ішінде мәселен ойын құмарлық деп айтайық. Жақсы азаматтарды білемін, қолы ашса қаражат келе береді, бірақ соның барлығын сол мынау Қапшағайдың қазір Қонаевтың төңірегіне барып шашып тастап жатыр. Жүр әлі күнге дейін. Неге оларда жаңағы бар ғой, бірақ көбірек дейді. Енді Қапшағайдың түбінде демекші, ол 2003-те ма 2004-те жабылды ғой, қаладағы казинолар, ойынханалар. Сол ойынханаларда мен 5 жыл жүргем. Мен ойнадым. Ақша болды. Ол адамның нәпсісі ғой. Қазір мен $100 салып, $1000 шығарып алсам, ол нәпсі. Ол нәпсіге неге бізге байлатады? Тағы да біз түйсік ұрыламыз. Түйсікте тұрған бағдарламаларың сенің. Сен өз-өзің түсінбеушілігің. Ол қанша рет сен мотивация ал, қанша рет сен емдел одан. Бәрібір соның түбегейлі жою үшін тек қана түйсіктегі себебін алу керек. Адамның түйсігі тазаланған кезде мына өмірді адам реальностьті айқын көреді. Айқын көре алмайсың. Көре алмасаң, сен әркімнің жетегінде жүре бересің. Демек, бұл жерде ақшаға деген көзқарас емес, құмарлық емес, ол санадағы түйсіктегі минус. Біздің бәріміз түйсіктің программасы жұмыс істеп тұр. Кеше маған осы подкасттан кейін резонанс болды бір. Неге әйел адам кінәлі деген. Егер оны ұрып жатса. Кінәні еркек кінәлі ғой, еркек ұрды ғой дейді. Кінә сіздің ішіңіздегі түйсігіңізде жатыр. Сіз зорландыңыз. Сіз жәбір көрдіңіз кішкентай кезіңізде. Сіздің ол түйсігіңіз соны шақырып тұр.
сіздің ниетіңіз қабыл болып тұр. Мгм. Бұл жерде дұрыс бұрыс деген әңгіме жоқ. Мгм. Біз айтамыз дұрыс дейміз, бұл жаман дейміз, бұл жақсы дейміз. Бұл дүние жарық дүние. Ол Алла тағаланың заңымен, соның құбылысымен, соның тіршілігімен жүріп жатқан дүние. Мгм. Бұл жерде дұрыс деген, бұрыс деген, жақсы, жаман ондай жоқ. Логика жоқ бұл жерде. Правила жоқ бұл жерде. Ол тек қана біздің санамызда жүретін ғана дүние. Зона комфорта деген дүние бар. Білсеңіз, елдер айтады, мен ертең ақшасыз қалып кетсем не істеймін деп, сол кедейліктің төңірегінде әйтеуір көйлегім көк, қарным тоқ, ішіп жемім бар, жетеді айлықтан шайлыққа дейін деп жүрген азаматтардың қорқынышы не бұл жердегі? Ол қорқыныш менің ойымша 70 жыл Совет өкіметі біздің жұмыс істеді. Мгм. Қазіргі жастар, орта буын, олардың әке шешелері 70 жыл Совет өкіметінде өмір сүрді. Мгм. Совет өкіметінде қалай болды? Қандай установкалар болды? Қандай бағдарламалар болды? Иә. Сен 11 ай жұмыс істейсің, 1 ай демаласың. Мгм. Отпуск. Сен зарплата аласың, сен мынаны істейсің, болды. Қалған уақыттарда сен ештеңе істемейсің. Иә. Біздің түйсігімізде сол бағдарламалар тұр, әлі күнге шейін тұр. Зона комфорта осы демек. Ол стабильность деп аталады. Ол зона комфорт емес, ол стабильность. Мгм. Мен зарплата алам, ол правиламен жұмыс істейтін олмен әлі адамдар көп. Мгм. Менің бойымда ол болмады деп айта алмаймын. Болды ол. Бірақ одан әкем 45 жылы шығып кетті. 45 жасында. Мгм. Ол зарплатаға жұмыс істемеді. Ол бұзды. Бұл жерде жалақыға жұмыс істемеңдер дегенде насихаттап жатқанымыз жоқ. Десе де сол қосымша бір дүниелерді істеуге болады ғой. Бір тәуекелге барайын десе жаңағы қорқынышты жібермей тұрады. Ол айтып тұрмын ғой, мына адамның бойындағы түйсігіндегі проблемалар, бағдарламалар ол. Мгм. Ол қорқынышпен ұсталып тұрады. Әкең сенің қорықты кезінде. Мгм. Жұмыстан шығып қалсам не болады? Шешең сені қорықты. Мен қазір мына жұмысымнан шығып қалсам дәрігер болып істейді. Мен не істеймін, мына бала шағаны қалай асыраймын деп. Сол жұмысқа жабысып жүрді 70 жыл. Иә. Ол балаға берілді. Ол ұрпақтан ұрпаққа жүріп жатыр қазір. Саған айтады, сен балаң оқы дейді. Сен білім ал дейді. Сен ертең жұмыссыз қаласың деп. Ол да бағдарлама. Мгм. Ол наным сенімдер мына біздің түйсігімізде тұрған. Мгм. Солар біздің әрекетімізді жасайды. Солар біздің тағдырымызды жасайды. Иә. Сенің әрекетіңді сенің санаң жасайды. Түйсіктің ішінде, түйсік жасап тұрады ғой енді, 95% жұмыс. Түйсіктің ішінде Құдай тұрады. Құдаймен байланысыңыз сіздің түйсігіңізде. Оны терең түсіну керек. Оны терең түсіну керек. Мгм. Сіз түсіндіре аласыз. Мен осы жерде түсіндіре алмаймын. Мен әр адаммен жұмыс істеген кезде ол уже ал адам уже сезе бастайды. Ол сезіммен келеді. Ол сезіммен жүреді. Оны адам сезу керек. Қанша этапқа созылуы мүмкін ол? Менің жұмысым ба? Иә. Қанша уақытқа? Менің жұмысым минимум 1 ай жұмыс істеймін мен бір адаммен. 1 ай. Қанша сеанс? Максимум 2 ай жұмыс істеймін. Аха. Сеанс ол адамның санасына, оның дәрежесіне байланысты. Ол қандай күйде келіп тұрмаған. Мгм. Санасы қай дәрежеде тұр. Ол әр адам индивидуально жұмыс істеймін мен. Мгм. Сіздер барып айғайлап ана тренингке барасыздар, марафонға барасыздар, анда барасыздар, мына мотивацияласыздар. Ол жұмыс істемейді қазір. Мгм. Оның заманы өтті. Енді бір сұрағым келгені, бір істі бастайын десең, жүрегің сезеді, бірақ ми қорқады одан. Осындай кезде нені таңдау керек? Сезімді ме жоқ әлде қорқынышты ма?
бұл жерде таңдап керек жоқ. Неге көп адамдар отыр қазір үндемей? Аяғын бастырмайды. Аяғыңды бастырып, сенің санаңды алға жылжитын ол сенің түйсігің. Түйсікте қорқыныш тұр ма? Ол кетпей, сіз өзіңіз зорлаңыз. Мотивация алыңыз. Жасаңыз, жетістікке жетіңіз. Бірақ түбінде қорқыныш жеңеді сізді. Сіз бәрін шашасыз. Бәрін жібересіз. Одан адам қиналып қалады. Қорқыныш адамға өсу үшін беріледі. Қорқынышпен өсу ол өз-өзіңді зорлап, өз-өзіңді іштей өлтіру. Тағы да бір адамдардың түрі бар. Ақшамды айтсам, көрсетсем, көз тиіп кетеді дейді. Байлықты тығып ұстау сараңдық па, жоқ әлде сақтық па? Байлық деген Дүнияуи байлық. Дүние байлық. Біреулер көрсетіп жатады, біреу мен деген бүйтіп жатады. Біреулер шашып жатады, біреу той жасап жатады, біреу анау жасап жатады. Болсын, көрсін. Ол да сабақ. Ол да сабақ. Мына өмірімізде біздің әр құбылыс сол сабақ қой. Саған беріп те сынайды, бермей де сынайды. Кейбір адамдар бар, мен білем жігіттерді. Мешіт салды. Вертолетпен ауылға ұшып барды. Бәленбай нәрсе істеді. Қазір автобуспен жүр. Ол айтады, қайда кетіп қалғанын білмеймін дейді. Қалай, Қалай? Ол өмір солай. Өмірде егер сен ақшаны байлансаң, ақшаны алады Құдай сенен. Дүниеге байлансаң, Құдай сенің дүниеңді алады. Сана адамның санасы. Еркін қозғалыста болу керек. Жаңа айтып жатсыз ғой, вертолетпен жүрген жігіттер автобуспен жүр деп. Неге ондай болды? Мәселен, бір азаматтар қандай да бір сәтсіздікке ұшыраса, жиі естиміз, менің жолымды байлап қойды, немесе дуалап тастады деген секілді әңгімелер айтады. Шындығында бұның мәнісі неде? Жол байлана ма? Осындай сұрақ қойған кезде мен встречный бір сұрақ қоямын да адамға. $1 миллион мен $1 айырмашылығы бар ма? Меніңше бар. Жоқ. Ол тек қана санада тұрады айырмашылығы. Айырмашылық жоқ. $1 құнын білмеген адам $1 миллион құнын білмейді. Мәселе құндылықта тұрады. Ол құндылықты қалай бағалайды адам? Ол ақша қалай келді сен өз құндылығыңды түсіндің ба? Ол сенің искренне Құдайдан берген құндылығыңмен келді ме ақша? Сен $1 миллиард болса да оны ұстап отырасың. Ол сенің құндылығың болса. Ол ақшаны қалай тапқан, қалай келгенін ол түсінбей қалды. Жалпы ақша өзі жарату үшін ғой негізі. Ақша қозғалыста болу керек. Оны ұстап отырып, жаңағы кезінде 93 жыл ғой деймін, қателеспесем, сабан болып қалатын. Теңге осқан шақта. 93. Адамдар жинап, сандыққа басып, ертесі күні отқа жағатын қағазға айналды. 93 жылы ақша ауысқан кезде менің 2 миллион сом ақша кредитте болған. Сіз? Мен кредитте болған. Енді үйленген жылым, жаспын, 23 жастамын. 2 миллион кредитім 2 миллион менің 60 теңге болып қалды. Ол заман бөлек заман болды. Қазіргі заман бөлек қой. Әрине. Қазір құрал көп. Мүмкіндік көп қазір. Бұрын ақша табу үшін біз біреумен барып сөйлесетінбіз. Түрін көріп танысатынбыз. Оның тегін сұрап, қайда екенін біліп, не оқыды, біліп сөйлесетінбіз. Қазір ол керек жоқ. Қазір ол керек жоқ қой. Сен ақша табу үшін қазір заманда сен ешкімге жолығып керек жоқ.
ешкіммен сөйлесіп керек жоқ. Мгм. Қазір деген нағыз ақша тауып соның қызығын көретін заман ғой. Шіркін ай, түсінген адамға. Мгм. Түсінікті. Бәрі біздің санамыздың шектеуінде тұр. Мгм. Осы сана шектеуіне қатысты бір сауал туып отыр да. Бір кісілер жеңілдікке көп жүгіреді, скидка деп жаңағы түрлі дүкендер, сауда орталықтары жариялап жатады ғой. Немесе тегін дүниені соңынан қуып кетеді да. Сөйтіп жүріп сол кедейліктің шырмауынан шыға алмайды. Неге санада мұндай шектеулер бар? Тағы да адамның түйсігін ұрламыз. Акция, бонус, скидка, олардың барлығы бомждардың программасы. Ол системаның істеп қойған дүниесі. Сіз кедей болуыңыз керек. Сізді бай болғаныңызды ешкім қаламайды. Скидка, акция, бонус дегенге жүгіретін болсаңыз, сіздің ішіңізде түйсігіңізде бағдарламалы тұр. Мен тек қана жеңіл дүниеге ғана лайықпын деген. Мен тегінге лайықпын деген программа тұр. Бағдарлама. Ол адам өмірінде өспейді, өнбейді. Ол адам өсіп, өну үшін ол бірінші не істеу керек? Түйсікті өзгерту керек. Бірінші не істеу керек ол адам? Бұл өмірде Өз-өзінің құндылығын өлу керек. Аха. Ол өлімге бара жатқан адам. Адам өліп тірілген кезде оның санасы айдай болады. Сіз туған кезде сіздің санаңыз айдай ашық болып туады. Сіз оны мусор жинайсыз өміріңізде. Сол мусорлармен жүресіз. Үй-шешеңізде тегіңізде бар ол. Әке-шешеңіз берген. Ол тектің ДНК-ның ішінде тұрады. Ол программалар, ол түйсіктер шежіре бер. Менің жұмысым түсінген адам, мен айтамын, заранее бақытты адам ол. Маған талай алғыстар айтып жатыр. Мен айтам, мен оны алмаймын өзіме. Мен істедім деп. Жоқ, мен істемеймін. Мен істеген жұмысымның ақысын ғана алам, болды. Қалған Алланікі. Мен өзім қабілетім, мен өзім қасиетім бар. Мен соның пайдаланып, ақша қылып отырмын. Түсінікті. Неге кейбір адамдар ақша үшін денсаулығын, отбасын құрбан етуге даяр? Ақша мен бақытты қалай тең ұстауға болады? Енді мен өз өмірімнен айтып кетейін, опытымнан. Мен қанша ақша, қанша дүние болса да, мен өзім бақытсыз сезіне алмадым. Мен таңертең тұрып Дубайға ұшып кететім. Отырамда ойыма не келеді? Астанаға кетіп қалайыншы. Барып келейінші. Мен жаным тыныштық таппады ақшамен. Мен машинеден машина ауыстырдым. Киімнен киім ауыстырдым. Бәрін көрдім. Мен өзі опытымда сондай. Оның бәрі уақытша дүние. Сен тек қана 2 ай машинені теуіп жүресің де, как будто бір 10-20 жыл жүрген сияқты адамсың. Ол состояниеден өттім мен. Оның барлық жанның тыныштығында тұрады. Жанның тыныштығы тек қана түйсіктің тазалығынан әкеліп келеді екен. Болды. Анау айтты, бір ана эфирде де айттық қой. Мен өзі отырған жерім төр қылып санаймын деп. Төр деп сезінемін деп. Әуеспін сөз. Сол сияқты сен қай жерде отырсаң да, қай үйде тұрсаң да, қай жерден тамақ ішсең де, сенің ішіңде тыныштық жаныңда
санаң айқын болатын болса, сен сол жерде бақыттысың. Бақыт дүниемен өлшенбейді, мәнсаппен өлшенбейді, ақшамен өлшенбейді. Ол Құдайдың саған берген, туғаннан берген бір нығметі. Оны сезіну керек тек қана. Ол сол тыныштықты ұстай алған адам соны сезінеді. Әңгіменің басында айттық қой, мынау жалған дүниенің негізгі құндылығы ақшаға айналып бара жатқаннан кейін түрлі дүниеде шығып жатыр. Ақша шақыратын ритуалдар бар дейді да. Олар жалпы қалай жұмыс істейді? Шынымен де қандай да бір көмегін тигізе ма, жоқ әлде мынау адамның барлығы миында тұрған блоктар ма? Сіздің системаңызды, бүкіл системаңыз, ішкі жан дүниеңізді, дүние сіздің ішкі құрылысыңызды, өкпеңіздің, бауырыңыздың барлық құбылыстарын, ғаламшарды ішіңіздегі басқарып тұрған түйсігіңіз. Оның бір секундта 7 миллиард операция жүреді. 7 миллиард. Ақша қалай кетеді? Ол система. Денсаулық қалай келеді? Ол система ішіңіздегі. Жүйе. Ол жүйені сіз барасыз да бұзасыз. Ритуалдар істейсіз, анау істейсіз, мынау істейсіз. Оны түйсік түсінбейді. Түйсік тек қана бағдарламамен жұмыс істейді. Сіз камераны барып қостыңыз. Сіз ол системаға не бердіңіз? Установка бердіңіз. Кнопканы бастыңыз. Сол сияқты адам да сондай. Адамның түйсігі жұмыс істеп тұрады. Егер сенің әкеңнен, шешеңнен ақша туралы сөз естісең, ақша қолдың кірі. Мәселе көңілде, ақшада емес. Ақшадан өлдің бе? Ақша сенің құның ба? Деген әңгімелер біздің түйсігімізде сақталып қалған. Атам заманнан. Ол адам ұнай ма, ұнамай ма, сен сыйлайсың. Сен оның сөзін тыңдайсың. Үлкен ғой деп. Біздің көп бағдарламалар ата тектен келе жатқан дүниелер. Миллион ұтып алатын адамдар болады ғой. Джекпот. Кейіннен қарасаң, олар миллионер болып кетпейді. Қайтадан кедейленіп қалып жатады. Жалпы үлкен ақшаны көтеретін сана деген не? Сіздің денеңіз, сіздің қолыңыз үлкен ақша тапқан жоқ. Оны ұстап көрген жоқ. Сіз үлкен ақша тапсаңыз, сіз түні бойы ұйықтамай шығасыз. Ол сіздің денсаулығыңызға не? Зиян. Зиян ба? Сіз ұйықтай алмайсыз көп ақшамен. Түйсігіңіз айтады, что-то мен мына ақша что-то ұйықтатпай жатыр мен. Қой, мен жіберейін ақшаны. Жібергеннен кейін түйсігі құтылдым ғой. Өзді-өзі күрес. Спокойно ұйықтайды. Сенің түйсігің, ол қандай сұраққа жауап береді? Ол екі-ақ сұраққа жауап береді. Ол қауіпсіз, қауіпті. Ақша ұстай алмасаң, сен қалтаңда тұрып, ақшаң $2 миллион ақшаңды жатып, сен спокойно ұйықтай алмасаң, түйсігің сенің қауіпсіз деген программа бар, қауіпті деген программа бар. Оны алады да барып казиноға салып жібереді. Дабыл болып тұрады ғой қайта-қайта. Ол жібереді. Ол анау казиноға апарады, ресторанға апарады, әйелдерге апарады, андарға шашады ғой, вертолетпен ұшып аласың. Сол бір кісілер айтады да, жаңа ақшам болса үйтер едім, бүйтер едім, ананы істеймін, мынаны істеймін деп жатады. Бірақ неге ол адамдарда мақсат жоқ? Бәлкім сондықтан ақша келмей ма, жоқ әлде не үшін олар ол дүниені тек сөз жүзінде ғана іске асырады? Тағы да түйсікке ораламыз. Түйсіктегі программасы ештеңе істетпей тұрған. Ақша қауіпті. Қауіп тұрады ақша. Ақша келмей ма сенде? Өміріңде ақша таба алмай жүрсің бе? Значит, сенің басында қауіп тұрады ақшаға деген.
Мысал үшін бала кезіңде Арман жүгіріп жүрді есіктің алдында, ойнап аулада. 10 мың теңге тауып алды. 10 мың теңге тауып алды да, мынау күшті ақша ғой. 10 мың теңге алды да үйіне келіп айтты мамасына. Мамасы не істеді? Ол ақшаны балаға бермейді, өзіне алады. Балада қандай программа қалыптасты енді? Беру, біреудікі. Балада тапқаннан пайда жоқ деген программа тұрады уже. Біздің өмірімізде ата тектен, ата бабадан, әке шешеден келе жатқан ақша туралы программалар өте көп. Содан кейін қазақ кредитке малынып алған. Түп тамыры сол жерде жатыр. Маған келген адаммен мен солай жұмыс істеймін. Проблема ақшада тұрған жоқ. Проблема сенің түйсігіңде тұр. Түйсігіңде шешіледі, мына өмірде шешіледі. Басқадай шешілмейді ол. Жаңа сен айтпақшы, 24 сағат суткасында жұмыс істе. Иә. Отырып алып. Одан тек қана геморрой заработаешь. Болды. Адам шынымен жалқау бола ма, жоқ әлде ол істеп жүрген ісінің мағынасын түсінбей ме? Жалпы энергия деген қайдан келеді? Адамның энергиясын бірінші кім алады іштен? Іштен ең көп алып жатқан энергияны қорқыныш. Ой. Қорқыныш іште жатқан, сезіммен жатады ол. Ол түйсікте жатады. Түйсікте үш өгіз жатыр дейік. Үш қорқынышың бар. Иттен қорқасың, көп ақшадан қорқасың, қатыннан қорқасың. Үш өгіз жатыр түйсігіңде. Ол сенің күнде энергияңды алады таңертең. Тұрады. Так, телефон сияқты ғой адам. Таңертең тұрады, зарядка 100% зарядка. Ана қорқыныш жатады да, 20% менікі дейді, 20% менікі дейді, анау 20% менікі дейді, сонда 60-40% сен өміріңе қалды. Делік. 40%-ке сен обедке дейін жұмыс істейсің, обед ішесің де ұйықтайсың ғой. Кешке дейін ұйықтап жүріп, телефонға бір қарап қойып, мәңгіріп жүресің. Адамдардың қазір барлық сөйтіп автоматты өмір сүріп жатыр. Қазір энергия жетіспеушілігі, адамдардың жалқау болып кетуінің себебі. бойындағы ішіндегі қорқыныш, сезімдер барлық энергия алып жатады. Сана, түйсік тазалаған кезде сен энергияң кеп тұрады ол. Ол ритуалдан келмейді. Ол барып тоңқайып намаз оқығаннан келмейді. Ол алғыс айтқаннан келмейді. Дұға жасағаннан келмейді ол. Адамның ішінде тұр. Іштеріңе үңіліңдерші, болды. Адам ішінен өзгеріс енгізген кезде сыртқы дүние өзгереді, болды. Айналаңда 5 адам кедей болса, 6-шысы сенсің деген әңгіме айтылып жатыр да. Жалпы ортаны ауыстыру санаға қалай өзгеріс алып келеді? Егер сен конченый алқаш болсаң, сен ана 6 миллионерді алқаш қылып жүресің. Бір адам. А миллионердің жанында жүрем деп сен миллионер бола алмайсың. Неге бола алмайсың? Миллионер сен санаңа қарайды ғой. Сен сөйлеген сөзіңе қарайды. Сенің әдетіңе қарайды. Ол ортаға кіру дегенің, мен Дональд Трамп өзінің бір клубы бар екен да. Клубқа мүше болып кіру үшін первоначальный взнос $250,000 екен. Первоначальный взнос. Клубқа кіресің сен. И клубқа сен ежемесячно ақша аударып тұрасың. $20,000 ба, $30,000. Ол клубта жылына бір-ақ рет па, 2 рет жолығады екен сол клубтағылар.
ол жерде сен Трамппен амандасып қана үлгересің, болды. Біздің Қазақстанда да бар бұндай бизнес клубтар. Ол не үшін жасалған? Сол сананы өзгерту үшін шығар бәлкім. Адам бай адамдардың арасына кірген кезде кедей адам өзін ыңғайсыз сезінеді. Мгм. Ол жерде сен еркін ұстай білуің керек өз өзіңді. Ол сен жүре алмайсың ол жерде. Қысылып, тарылып кетіп қаласың. Өйткені сенің түйсігіңде ақша туралы не тұр? Ақша қауіпті деген бағдарлама тұрады, ол қысады сені. Мгм. Мәселе ақшада емес, мәселе көңілде деген адамдар, олар бұл өмірде әлі түсінбеген адамдар. Мгм. Ақша құрал. Ақшаң болмаса сенде денсаулық бола ма? Сенде тамақ бола ма? Сенде киім бола ма? Сенде дүние бола ма? Мгм. Бәрін бұрып ақшаға келіп қойған ғой. Ақшаға ғана сатылады. Ақша қозғалыста болу керек. Үнемі. Біреулер анау деньги любит тишину деп айтып қалады да. Ол тығып отыру керек деп. Мгм. Счастье любит тишину, а деньги любит движуху. Сен моншаға баруың керек, бір күшті ресторанға барып тамақ ішуің керек. Ол саған кету керек. Мгм. Сен ақша жасайтын заводсың. Иә. Сен ақша жасайтын заводқа жақсы тамақ бермесең, Мгм. жақсы киім кигізбесең, жақсы жерде отырмасаң, сен оны күтпесең, ол завод не болады? Қирайды. Қирайды ғой. Адамдар соны түсінбейді, өзіне ақша салғысы келмейді. Мгм. Санасына, Мен түйсігіне. дәл қазір қойғалы отқан сауал дәл осыған қатысты да. Жалпы өзіне ақша қимайтын адамдар бар ғой. Оларға әлем неге ақша бермейді? Бұл енді сараңдық пен үнемшілдіктің Ақша айырмашылығы неде? Ақша не үшін беріледі саған? Ақша сенің даму үшін беріледі. Мгм. Ақша сен өз өзіңді күту үшін беріледі. Ақша сен мына өмірде еркін жүруің үшін беріледі. Сен оны тығып отырсаң, сен оны қимай отырсаң, Мгм. сен оны ұстай алмай отырсаң, саған бермейді ақша. Иә. Бермейді Құдай. Әйелдің энергиясы дейді, еркектің табысына қаншалықты әсер етеді. Елдер айтып жүр ғой, мына байыған еркек қатын ауыстырады деген қорқыныш неден туады? Қорқыныш па? Аха. Әйелдердің ойында сондай бір қорқыныш бар ғой, байып кетсе бұл қатын ауыстырады деген. Енді қорқыныш, енді адамның бойында егер байлап алатын болса, ол қорқыныш міндетті түрде орындалады. Мгм. Қорқыныш адамды жеңеді. Жаңа Қабатов бауырымыз туралы айтып кетейікші. Енді халықтың бәрі соны біреулер бауырымызды жақтап жатыр, біреуі келінімізді жақтап, екі жаққа бөлініп алып соғысып жатыр. Иә. Енді сол Қабатовтың жолдасы 15 жыл неге шыдады? Сұрақ. Мгм. 15 жылдың ішінде сезіп жүрді бауырымыздың сыртта біреу бар екен. Мгм. Мен прямой сұрақ қоямын. Сен 15 жыл бұрын неге айырылысып кетпедің? Ол кезде жас едің. Иә. Балаларың аз еді. Үстіне бала тауып, сол еркекті байлап алмақшы болды. Мгм. Жақсы болып, көңіліне қарап, соның ас үстіне түсіп. Оған кім кінәлі? Енді кеп зар иіліп, бүкіл халықты өзіне бұрып жатыр. Мгм. Мені аяңдар, мені сөйтіңдер, мені бүйтіңдер, мені ойбай, мен сөйтіп қалдым, бүйтіп қалдым. Короче, здесь разговор короткий. Өзің жасадың, өзің бардың, өзің көтересің. Мгм. Іштегі шындығыңды аша алмадың ба уақытында? Соның зардабын шегесің әлі. Мгм. И бәрін айтатын. Егер еркек пен әйелдің арасында шынайы қатынас болмаса, Мгм. біреу ақша үшін,
біреу дүние үшін, біреу күйеу үшін деп, ол семьяның, ол отбасының болашағы жоқ. Болашақ жоқ ол жерде. Елдер айтады, байлық маңдайға жазылған нәрсе, оны өзгертуге болмайды деген сөзбен келісесіз бе? Ол өтірік сөз. Ол өтірік сөз. Адам тағдырымен күреспеу керек. Тағдырымен күресу, ол сенің ішіңдегі блоктармен, ішіңдегі травмалармен, ішіңдегі қайғы, мұңмен күресу. Адам тағдырын жасау керек. Сенің тағдырың сенің қолыңда тұр. А қолыңды, аяғыңды, басыңды істететін ол сенің түйсігің. Түйсігің, құдайың сенің түйсігіңде тұрады. Түйсігіңде таза болса, Құдай саған береді бәрін. Түйсігіңде сенің ақша туралы жақсы информация тұр ма? Ақша маған керек, ақша менің дамуыма керек, ақша менің құралым деген тұр ма? Саған ақша береді Құдай. Ақшамен бизнес бастау маңызды ма, жоқ әлде энергиямен бе? Қазіргі заман, бұрынғы заманда ақша көбінесе жұмыс істеді. Қазіргі заманда күй жұмыс істейді. Егер сен күйің болмаса, ақшамен сен алысқа бармайсың. Күймен сен энергияңмен өзің ішіңдегі. Ол сен өмірде көзіңді жұмғанша до последнего вздоха жүресің. Басқаның табысына іштарлық ететіндер бар ғой. Неге ол байып кетті, неге ол маған қарағанда табыстырақ деген секілді осындай ұстанымдар адамның өзінің ақшаның жолын бекітіп тастай ма? Көп мамандар сөйтіп айтып жатады. Егер сен біреудің бақытына, біреудің жетістігіне қуана алмасаң, сенің басында проблема тұр. Ішкі жан дүниеңде проблема тұр. Ол проблема шықпай, сен ақшаға да бара алмайсың, дүниеге де бара алмайсың, сен бақытқа да бара алмайсың. Ол проблема баста тұрған, түйсікте тұрған проблема. Көре алмаушылық. Көре алмаушылықтың негізгі түп тамыры қайда жатқанын айтайын ба? Қайда жатыр? Бізде 30 жылдар аштық болды. Иә. Аштық болған кезде ата тегіміз, ата бабаларымыз бәріміз сол уақытта өмір сүрді. Әр қазақтың. Иә. Аштықтан аман қалу үшін біз бір-біріміздің етімізді жегенбіз. Әкесі баласының етін жеген. Ол қолдан жасалған дүние. Сол біздің ДНК-мыз бұзып кетті. Қазір туғанның жетістігіне қуана алмайды. Ол программа. Ол сол заманда адамның бойына кірген, қазақтың бойына. Сол ата тектен бізде жұмыс істеп жатыр қазір. Көре алмаушылық 30 жылдағы ашаршылықтан келген дүние. Оны істеп қойды, қазақ өспесін, санасы ашылмасын деп. Қолмен жасалған дүние. Біз ешкімді кінәлай алмаймыз оны. Ол құбылыс солай болды. Ол сынақтан да өту керек. Ол Құдайдың берген қазақтың басына сынағы. Қазақ осыдан өтсе, гүл болады. Керемет. Енді бірнеше сауал қалды. Уақытта біраз жерге келіп қалған екен. Соларға жауап беріп өтсеңіз, ең маңызды сауалдар. Бір дүниеге, мәселен, сіздің алдыңызда тұрған стақан деп айтайық. Соған қараған кезде бай адам басқа дүниені көреді, кедей адам басқа дүниені көреді. Жалпы сол көзқарасты қалай тепе-теңдікке немесе өзгертуге болады? Тек қана бағдарламаны өзгерту керек іштегі. Түйсіктегі бағдарлама сіздің умозаключениеңіз. Сіздің мысалыңызда болды ма сондай азаматтар? Мен өз басымды айтайын, біреуді айтқанша. Маған қазір машина құрал болып тұр. Біреулер оны дүние деп санайды. Мен бұрын
машинаға өте әуес болатын. Машинем күшті болса екен, жарқырап тұрса екен деп мен дүние ретінде қарадым. Иә. Қазір менің түйсігім тазаланып, айқындалған кезде мен ол машинаны дүние деп қарамаймын. Оны құрал ретінде қараймын. Машина қазір әр адамға проблема. Алматыда. Бұрын құрал болатын, ол жүріп. Машинең болмаса сен бара алмайтынсың. Иә. Қазір машинасы жоқ адам бақытты адам. Мен 30 жыл машинеде жүріп, машинаны түскен кезде менің санамда қанша орын босаған мен түсіндім. Мынау керемет қой дедім. Мен машинаны редко айдаймын қазір. Любой жерге барам, Яндекс такси, индрайвер, любой жерге барам. Қандай машина отырғың келеді? Так, бүгін Land Cruiserмен барайын. Комфорт, супер комфорт закажу, мен отырам. Мен күнде машина ауыстырам. Мен бір машинамен жүре алмайды екен енді. Сені қалағаныңызға мінесіз. Ол санаға байланысты. Ол бай-кедейге байланысты емес. Менің асып бара жатқан байлығым жоқ, бірақ менің санам оны құрал ретінде көреді. Сана мына өмірдегі әйелге, ақшаға, дүниеге, қарым-қатынастың бәрін үзген кезде ол еркін қозғалыста болады. Ол адамның рухы жұмыс істеп тұрады. Рухы жанға бақыт беріп тұрады. Тамаша. Бітті. Бұл өмірде 2 + 2 4 ғой. 2 умноженное на 2 тоже 4. Мен солай түсіндірім. Біз енді өткен тақырыпта ер мен әйелдің арасындағы қарым-қатынас, жалпы әйел тақырыбын қаузадық қой. Бүгінгі сұхбаттың да түйінін осы тақырыппен аяқтасақ деп отырмын. Және ақшаға байланыстырып. Жалпы ерге ақша қалай келеді, әйелге ақша қалай келеді? Олардың айырмашылығы бар ма? Бар. Қандай? Әйел сезіммен туады. Ол сезім мүшесімен жүреді. Әйелге сезімді неге берген? Сезу үшін? Сезу үшін. Кімді? Ер азаматты. Ер азаматты. Сонан кейін Әлемді. Баласын. Еркек баласын сезбейді. Ол логикада тұрады. Мынау не істеді, қайда барды, не істеп жүр? Логикада тұрады. Әйел адам баласын сезеді. Олардың айырмашылығы сол жерде тұр. Енді әйел, қазір біздің әйел адамдар, әйел заты, әйел жаны қазір логикасын қосып жатыр. Еркектер сезім мүшесін оята алмай жүр. Анау инь янь деді ғой. Адамда еркектің де энергиясы, әйелдің де энергиясы болу керек. Сол баланста болу керек. Демек сол кезде ақша келеді. Сол кезде ақша келеді. Еркектер сезіне алмайды. Олар ойлайды, біреу айтады, мына кружканы алды, Қытайдан 20 теңгеге алды, ана кафеге барып 200-ден ұрып жүрсең, үстіндегі ақшасы сенікі дейді. Ол логикамен жүр. Әйел адам оны сезеді, что оны кружканы 100 адам әкеп жүрген. Еркек сезбейді оны. Еркектің қуып кететіні сол ғой. Семьяда дүние, ақша барлығы әйелдің басында тұрады. Әйелдің басында ақша болмай ма? Отбасында ақша болмайды. Әйелдер неге көп ізденеді қазір? Әйелдер оны сезіп ізденеді. Еркек тек қана құрал ғана. Отбасындағы құрал ғана. Ал оны әйел ойымен, өзінің түйсігімен басқарып тұрады. Оны әйел сезбейді. Мать дейміз. Материальный мир дейміз.
матка дейміз. Ақша сол жерде. Әйелдің басында тұрады. Әйелдің жатырында тұрады. Мгм. Әйелдің ішкі жан дүниесінде тұрады. Ол еркекке деген махаббаты болмаса, ол еркек ақша таппайды. Мгм. Табиғаттың заңы ол, солай жұмыс істейді. Әйеліңізбен қырылысып жүрсіз ба? Еркек жан, сіз ақша таппайсыз. Әйеліңізден ақшаңызды аядыңыз ба? Сізге ақша келмейді. Әйеліңіздің санасы тыныш емес па? Сіз бомжсыз. Мгм. Бомж. Керемет. Шынымен де бүгінгі сұхбат біраз адамның санасына сілкініс алып келетіндей болды деп ойлаймын. Өйткені шынымен де материалдық құндылықтарды алға қойып, соның соңынан қуып жатқан кезде ол сананың, түйсіктің әңгімесін біз ойламай қойдық. Және сіздің бүгінгі айтқан әңгімелеріңіз сол ой салады деген үміттемін. Көп рахмет. Сізге де рахмет. Сіздің студияңызға творчестволық жетістік тілеймін. Бәріміз өсе берейік, өне берейік. Ең бірінші байлық ол сіздің жаныңыз. Ол сіздің тәніңіз. Ол ақшадан жоғары тұру керек. Көп рахмет. Әрқашан, әр кезде. Жан ол сізге Алла тағала жаратқанын берген аманат. Соны күтсеңіз, сонымен жұмыс жасаңыз, ақша өз қуаты. Көп рахмет.